Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына бүгін дәстүрлі жолдауын арнады. Келер 5 жылда қазақстандықтар жүзеге асыратын ірі жобаларды жариялады. Әлем экономикасын қазірде қаржылық дағдарыстың екінші толқыны шарпи бастады, деді президент. Бұл біздің елді де айналып өтпес анық. Сондықтан үкімет экономиканы тұрақтандыру жолында қажырлы қайрат қылуы тиіс. Жоспарлы бағдарламаларда сәтті жүзеге асырсақ, біз 2015 жылға қарай табысы жоғары елге айналамыз, деді елбасы. Бүгінде ішкі жалпы өнім 11 мың доллардан асты. Кезінде жеке меншікке сатылып кеткен активтер мемлекет меншігіне қайтарылды. Президент Қазақстан халқы атқаратын 10 бағыттан тұратын даму жоспарын белгіледі. Оның біріншісі жұмыспен қамту. Жұмыс орындарын ашып, халықты лайықты қызметпен қамтамасыз ету үкімет пен әкімдерге жүктелді. Ал екінші бағыт қолжетімді баспаналар салу. Қазірге дейін елімізде 6 миллион шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілсе, алдағы 5 жылдықта бұл жұмыс жалғасын табады. Біз 2015-ме, біз жарты миллионнан астам жас отбасына жеке баспанамен қамтамасыз етуге тиіспіз. Бұл үшін жалға берілетін тұрғын үй алаңын 1 миллион шаршы метрге жеткізу қажет. Ұзақ мерзімде, оның ішінде ұзақ мерзімге жалға беру, содан кейін жал арқылы сатып алу екі түр жол болады, қарастыру қажет. Ол қаражаты барлар, мүмкіншілігі барлар аренданы төлеп отырып үйді өзіне сатып алатын болады. Ондай жағдайы жоқтар ұзақ мерзімді арендана ұстай беретін болады жағдайы келгенше. Осы екі түрде қарастыруымыз керек. Оған қоса жалпы алғаны үшін жасалған төлем әл-ауқаты орташа отбасы мүмкіндігіне сай болуы тиіс. Мұнымен бірге отандық құрылыс саласы үшін жаңа мүмкіндіктер туады. Біз есіңіздеріңізде болса, анадағы бағдарлама жылдарында біз үй салуды бүкіл Қазақстанда жалпы көбейтіп, соныменен қанша жұмыс орнын бердік, қанша бизнеске мүмкіншілік бердік. Дәл сол сияқты облыстарға тиісті қаражат бөлінетін болады, үйлер салынатын болады, сол үйлер жаңағы берілетін болады арендаға. Президент осы жолдауында Жаңаөзеннің ахуалына айрықша тоқталып кетті. Ондағы қазіргі тіршіліктің тыныштығын ескере келе, елбасы төтенше жағдай мерзімін бұдан әрі созбау жөнінде шешім қабылдады. Сонымен қатар президент өңірлерді дамытуға баса мән берді. Әкімдер мен үкіметке өңірлерде жаңа зауыттар салынып, әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту міндеті жүктелді. Үкіметке бір салалы шағын қалаларды дамыту туралы арнайы бағдарлама жасауды тапсырамын. Онда қаланың экономикасындағы әрбір нақты бағытты әртараптандыру, әлеуметтік саланы дамыту ескерілуі қажет. Сонымен қатар, жергілікті шағын және орта бизнеске қолдау көрсету шараларын қаперде ұстаған жөн. Жергілікті өзін өзі басқаруды жетілдіріп, барша жергілікті даму мәселелерін шешуге азаматтардың қатысуын кеңейту аса маңызды болып табылады. Биылғы 1 шілдеге дейін үкімет жергілікті өзін өзі басқаруды дамыту тұжырымдамасының жобасын жасап бітіруі тиіс.